Қайырлы күн, қыздар! Мен косметика составы курсын оқып жатырмын, қыздар. Сертификат беріледі. Уже біраз сабақтарды өтіп тастадық. Жалпы, бұл косметика деген, косметика саласы өте үлкен білім, ғылым. Бұл да жалпы мына косметикалардың составтарын оқып жатырмыз. Клиентке қалай ұсыну керек, кімнің бетіне қайсысы сәйкес келеді, барлығын оқып жатырмын, қыздар. Негізі косметика саласы бойынша білімім бар, осы күнге дейін клиенттерім де бар, заказ жасап жүрген. Но білімімді одан ары қарай толықтыру мақсатында, клиенттерге консультация беру мақсатында білімімді тереңірек толықтырып жатырмын. Қыздар, қараңыздар, умывашкалардың құрамы жұмсақ ПАВ, жесткий ПАВтардан тұрады, қыздар. Егер жесткий ПАВтар болса, бетіңізге, бетіңіздің кожный барьерасын бұзады. Соны біз осы косметика составы арқылы ажыратамыз. Мысалы, қараңыздар, ингредиент деп тұрады косметиканың құрамында. Сол жерде water деп жазылып тұрады, барлығы ағылшынша. Ол дегеніміз су, яғни косметиканың құрамына су қосылады. И stearic acid, myristic acid, в общем, осындай ингредиенттер, парабендер, сульфаттар қосылады косметиканың құрамына. Сол, қыздар, мен енді тереңінен оқып жатырмын косметика саласын. Сондықтан қорықпай маған заказ бере берсеңіздер болады, қыздар. Сертифицированный косметологпын, қыздар. Заказ берсеңіздер болады. Егер менен уход алатын болсаңыздар, консультация сіздерге тегін, бетіңіздің типіне, проблемасына қарай таңдап беремін. Ал егер уходты менен алмаймын, өзім басқа магазиннен алам дейтін болсаңыздар, консультацияның бағасы 3000 теңге, қыздар. Но алған косметикаларыңыз оригинал болу керек, себебі сізге результат беру үшін. Төмендегі номерге жазамыз.